Ассалаумағалейкум ағайын. Бүгінгі тақырыбымыз осы қасиетті домбыра жайлы өрмек. Халқымның мол рухани мұрасын кішкентайымнан бойыма сіңіріп, сол арқылы ерекше ұлттық рух бойымда тасқындап тұрғандай сезімде боламын. Қазақтың күмбірлеген домбырасын естігенде, киіз үйін көргенде ата-бабамның бойымызда ғасырлар бойы қалыптастырған ұлттық түп тамырымызға қайта оралғандай сезімде боламыз. Домбыра қазақтың қасиетті дүниесі. Оны тарта алмасаң да қадірлей біл. Себебі баланың бойына халықтың рухани байлығын сіңіру домбырадан басталады. Домбыраны қастерлей білмеген қазақтың баласы туған халқының жанын білмейді. Ал халқының жанын түсінбеу деген тамыры шабылған ағашпен тең. Ондай ағаш жапырақ жайып, саяда бола алмайды. Жемісте бермейді. Қазақ халқының маңдайына біткен бір туар батыры Бауыржан Момышұлы домбыраның қадір қасиеті жайлы осындай ұтымды пікір білдірген екен. Домбыраның үні ғасырлардан бізге жеткен қазақтың терең жан дүниесінің жан тебірентерлік иірімдерін жеткізуші қасиетті аспап. Ұлттық құндылықтар ұлттық құрметтеуден басталады. Өз рухани құндылықтарын терең құрметтей білетін ұлт өзінің әлем картасында қаншалықты маңызды орын алатынын сезіне біледі.